Мында, бар икен вакыт. Җәмәгать мин икенче видеоны куеп ятканда карасам, 4 кеше карап ята, 2 лайк куйган, рәхмәт. Хуплаган өчен. Нәрсә әйтәсез килә? Шул тиге бу бик катлаулы тема, бик актуаль. Урыс әйтә, по одежке протягивай ножки, дим, вытягивай ножки, а протянуть ножки ул икенче инде аңлашыла. Кешенең хәле эше беткәч инде, бу по одежке не вытягивай ножки, и в ножки дип бәлки шулайдыр ул әйтеме бараларын. Шуңа күрә әйтәсем килә, шул хакта кеше хәзер ярышып бер-берсеннән. Инде мин вакытында әле түрк кардашым бар, ул инде килеп монда байыды. Мин бераз ничектер мазаклап бераз сөйләгән идем аны. Шул сыраган мин анардан ни? Ник менә бер кеше болай яши, бер кеше болай Аллаһ Тәгалә ниген итми? Ул әйтә, ул менә бармакларын күрсәтте, күрдеңме ди? Төрле берсе озын, берсе кыска, шуның кебек ди. Ә ул үзе бай булды, чөнки сәүдә алып барды. Мин аны хатта белеп алдым да, ул төрк егете сөйләгән иде мин хатта. Өйләнгән татар кызын алган. Мин инде шунда үзем теге наданлык дисә була. Тагын нәрсә шуның нигезендә уйлап куйдым инде. Менә бер юваш кына татар кызын бу алып, Төркиягә алып китеп, бетә инде башы дип уйлаган идем. Ул киресенчә булып чыкты. Хатта бу төрк малае юваш булып чыкты. А хатыны татар кызы усал булып чыкты. Шунда кыю, шул сәүдә алып барды ул вакытта. Акыллы егет. Шул сөйләшергә яратадыр, мин аны төркчә сөйләшеп, тілінде кәмиләштерәдер им хатта. Оңай иде. Шуны айтасы килә. Ул кеше шул ярышып, без кешеләрдән ким түгел, ким түгел дип, менә хәзер теге бер-берсенә кунакка йөриләр. Тегендә тырышалар, урыс әйтә бик яхшы Иштанов, готовы выскочить дип. Берсенә берсе күрсәтәсе килә, без яхшы яшибез, без яхшы яшибез дип. Ул кемгәдер мөмкинлеге бар, ул урыс әйтә флаг в руки ди. А кемне мөмкинлеге юк, никаны менә үзеңне күчләп, хәзер шул теге модага кирде. Чит илдә ял итергә кирәк, тәмле ризыклар ашарга кирәк, машина булырга тиеш, нәрсә генә булмаска тиеш ул тырышалар. Бит нәрсәгә җитми ул, хәтта ул байлар алыгыз, бай кешеләрне аларга да акчалар җитми тора хәтта. Сез ышанмасыз, ул дөрес сүз. Аларның да бик ни чыгымнары бик күп, теге расход инде мин чыгым бүтәндер анда кемдер уйлыйдыр бүтән сүз мәгънәсе дип. Минем фикерем буенча менә ул чыгым шул күп акча чыга китә, ә кеше ярыша, бер-берсе белән ярыша, менә үзен күрсәтәсе килә. Җәмәгать кемгәдер бирелгән бер хөкем тормышның өлкәсендә җиңергә берсенә-берсе акыллы күрсәтә. Ул акыллы, мәсәлән, СССР чорына кем нишкәләр гаепләсәк тә, анда хатта шуны карамастан ул укымышлы кеше гади генә яшәсә дә, бәрбер аны инде ни уңышка ирешмәгән кеше дип берсе аны көлмейдер. Менә башлы кеше акыллы дип, ак сөяк дип нитәләр, сокланалар, хатта туганнары горурланадыр. Шунасын әле бездә шул акчага нитсәң, әле безнең абыйбыз Одессадан килде, ул полковник милиция булып эшләде, түрә булды, шунда әйтәдер хатта, менә ди бездә ди профессорлар 500 сум акча ала дигәне, бер туганыбыз тотты да әйтте, безнең езни ди аны тракторда эшли ди, ул ди 500 ала ди кайсы вакытта ди, нәрсә инде шулай дип күрдегезме? Ул вакытта булды шул теге кеше, белемле, югары белемле кеше, анарга тик кызганычка каршы никтер ул ни хезмәт хакы анарга бик түләмиләр. Шуңа күрә хатта мин үземне беләм, редакция эшләгән чакта без анда юлны түләмәделәр. Ә без шуңа карамастан қанағат бұл бердік. Шынки кіші арасында кішіп, әне мәрхім айтадыр, балам кіші арасында кіші болып ей. Шын кібік, бұла кіші кірім ақшасы аз. Әмі ол өзін тұта біле, анардан қарап, кіші сұқлана, күннәшіп тә қоя. Ол әлік міне қарағансы, оқыған сіздер қатты, кинода анын болды. Пушкиннің әсәрі бойынша Дубровский деген мәселен, анда бірсі Байып Троекуров, мынсы инде хәйерше дигә булмый, ярлы, әмма аның горурлыгы бар.
ғұрлығы болды. Ол уақытында тіге менім қызымны сеңе берімін малайыңа дегеш, тіге айта йоқ де, бай қыз янында енді оланаға нәрсе деп айтып салды енді ақылығына. Несіктір оланарға құл болып ермес деп, шылай-шылай деп. Шынки ол уақытта да тіге социал тигізлік болмаса, кіші үйленішмеген алар бір шол класс, мәселен, сәудегерлер классынан мы, я тағы қайсы фабрикант мы, шо түрлі класс болса да, қарамастан бірсі ярлы яши, бірсі бай яши, шында да алар қошылмаған, шынки алар бір-біріне ташлана көзге. Мене ол нешіктір қазір қызғаншық қаршы кіші шол ойлы байысам, мене менім құдалар да нетіп, ол бай кіші қайсы уақытта тіге мені бір таныш қыз ерейдіре, айтадыре, мен байға шығасым келе, байға шығасым келе деп. Шахарының бұттан шетінде редакция орнашқан жерді, шында терезеде мен көріп тұрам. Көріп тұрам мен хаттаны, шол шығып келгенде көрдім, таныштым да, ол менім татар қызы, шына келіп, үйге келіп, үйімді қарады тұрмышым, уақыт әлі мен тек башылағаным ішіліп, яңағына фатир алдым, әлі тігі жиһазларына да яңа болса да, ана қарамастан ұшап жетмеді анарға. Менде ол уақытта мен 1 миллион аладырайын ма редакцияда, ол менде бір орыс малайына кеуге шығам, ол 15 миллион алады, шылай деп сөйлеп аңлатып кетті. Мен айтамын, ну, бигірек яқшы, йылғаның бұ шетінде енді бұ яғында бір-бірін аңладық та, шылай проблема тудырмады. Шынки кіші махаббат деп тұтына, соңынан тұрмышта хатыны башын ашы да башын ашы. Шул мене бір қыз мында еткенде байға шығасын келе, байға шығасын келе. Мен айтам, ол байда сенге ойлесің бұштан көтінен түшіп тұрам ақша. Ол бет алар қысып тұталар, бүтін әсі экономиялар. Татарда бет айтым бар, юмарт кіші нешек де, тігі шедри нәрсе, нешек татарша бола, іштансыз де. Шын кібік кіші юмарт болса, ол хатта аның ақшасы да артық йоқ. Бір нәрсесі жоқ, а кіші ойлы, бай кіші, бәлкі ол шондай юмарт тұр, ақшасы ағылып тұра, ол хатта күн сайын көп-көп көлемінде ақшасын тұтып тұра, шоны қарамастан ақшасы келе де тұра. Жоқ, ол бірнеше кіші бола, алар енді не лотерея кібік мәселен кіші. Хатта ол орыс айтымы бар, тәржіме айтып айтам, ақша көп ме болмасын, әмме ол барыбір бітеді. Көрдіңіз ме, көп ме болса да. Кіші сонда қазір уақыт келді, ол бүтін нәрсе керек деп ойлайда тұра, әмі ақыл керек кішіге. Бірсі бірінші орында мүхимі деп ойларға керек, бірінші екінші орында, бірінші үшінші орында. Әлі бірсі бек ақылы сөйлеген, мен хатта интернетте, социал шерттерде оқыған ем. Бір ханымды, неше аның бір, мәселен болсын, енді 500 доллар болған аның, ол алғанда еміш не 450 долларға қибат алған, татарша қиммат деп айтылар енді, қазақша қымбат деп, қиммат сумка алған күннен матурғына, модны қазір нәрсе деп аталар шондай, я нәрсе деп түрлі бит моды шығара тұрған кішілер бар. Курткалар Гуччи деген, тағы нендей шондай бір модны алғанда еміш, кетіп бара шынасын. А екіншісі ақылырақ, кімде 500 доллар болған, ол алғанда 50 долларлық сумка алғанда, шонда салғанда ақшасын шол кетіп бара 450 доллар. Міне кім бай деп саны бізді, мәселен, я 300 доллар болсын, ол 50 долларға алып, қалғанларын 250 доллар. Ол өзіңні ярлы болсаң, бай етіп көрсету дұрыс түгілде, ақылсызлық де олды. Шына көрі, по одежке протягивай ножки деп бір айткен енді хатта мен башта. Айе, бәлік шылай протягивай ножки деп айтылар. Шына көрі тұрмышта ол тігі не уақытында Ром деп айтылар, Рим яқыларын түркілер мәселен. Шынан келген бір нәрсе енді алды айтырген, риваят шекіл нәрсе мә, Сцилы Харибды де, алар денгізлеріні өтіп ерген кішілер қатта, алар ұзып бара бір жерден тарғына жер, анда бір яғынан Сцилы, екіншісі Харибды, қорқыныш
жер екен сонда, жер түгіл, не енді, Денгіз бұғазы бір сонда, сыйлы харибды деп отағанлар. Шон кібік тұрмышта да жемағат ол гіл кіші ойламай, аны артық ақша шығарып, туздырып, енді анардан бақытлы болам деп ойламасқа керек. Шынки ол бұтан кішілерден ярышам деп, ең бірінші тұрмышта керек, ең кереклі нәрсеге тұттырға ақшаны бәлкі. Ең кереклі нәрсеге. Әлі бізді, мәселен, енді мен сізге шинел әсерін айтмейм, менден да, ол енді өзіне ғыл бүт нәрсені үзіп, тыйып, тігіні мұны тыйып, бір шинел ясаған енді, ансы дұрыс түгіл. Әміне кіші ақшаны тұта біліп, ол қар нәрсен шутлап, ол мен уақытына редакция шылағанда, мен башта СССР шүрін бір әлектіріп алдым, шына көрі мен аны бік ақшаға тілмірмәдім, шынки ол уақытта білесіз, ола тұрған айбір де болмады, шына көрі мен бір асқына әлектіріп алдым аны. Асыңыдан нәрсе болды, халықты ақша болады, әмі алырға бір әсе болмайды. Шынасын нәрсе болды, жемағат, бік кесек, шынасын ақшалар кішіде қолында ойни башлағаш, алар енді тігіні мұны ала башадылар, мұна қазір бегірек шол тігі кредитқа басып, батып кредитқа кіші көрмей, мұна бірсі, мәселен, бізге айттылар, миллионерлар қатта дейінеді, Америкада дей, бірзге оқытушылар айтты, алар дей университетті шиләділер. Ғадегіне пәлтелер кейі берейлер қатта дей, алар дей, миллионерні орамда танып болмай дей. Біздің, мәселен, мұншаға барсақ, анда Кавказдан келген егітлер, анда Махерова Шарф башында, қиммәт дипломат қолында, аяғында қиммәт ботинка, алар шында бір қиммәт туын кейіп, өзілерін байтып көрсәтелер. Ауыл қақ мұ, үйқ мұ, білмейм, қайс уақытта бәлкі шулайдыр, алар мені бізден бірге оқыған еді, шыл Кавказдан бір егіт, милләтін әйтмейм енді, анда нәфірет қалығара тұтырмайым деп. Ол мақтанғаны, біз стипендия алып тұрдық, шынды мүскін болып, кебітке барып тігіні мұны аладырық, ауылда артығын алмады, бай болса да мақтанып, дипломатын ашты да, мені менде мұнда дей, қазір дей, нәрсе дейді, көп мұ дейді, әлі 1000 ақшам бар дей, олақта білесіз мұ, СССР шырында. Менім дей, книжкада 4500 ақшам паттайата дей, біз дей, мені ауылда дей, колхоз председателіне келеміз де, сен әбет бұйыл нетірге керек, априходу өт керек ақшаны дей. Итмәсәң, сені де ұршалар уақытында екінші елін ақша бермейлер деп, шына көре бұлар шәләй валай тек бір іш ішіліген болай екен, сараймы түзген болып, колхоз жетекшісі білен бөліп алып, шыл ақшаны шылай тәлер. Шындығына болалар аферес, олақта күші Сібірді әшіліп күні тек сәлеметлігін қалдырып, шында әшілесе ақша болады. Шулына айтасым келе жәмәғат, ол уақытта күші артық бай болса да, аны яратмайды халық, шынки көбісі ғади яшады, ғади яшады, әмі күшілілік болды, человечность ол уақытта. Ақшаға бек нетмейләрі, артық күші қыланмайды, әқазір міне қарарбыз бір күші, мәселен, шыл америкалы бір миллионер кібік, ақшалары бар, әмі ол көрсетмей аны, әйкіншісі, мәселен, қымбат машина алып, кредитқа батып, еміш тағы нәрселер, кейімлер алып, қымбат не, қаттаны андроидта алмай, әлінде қымбат телефонлар алып, күші арасында өзен көрсетесі келіп, шулай қылансағына, күші ол ойлай, мұна мен күші арасында күші болып ерем деп. Әмі ол қазір тігі біздің жәмғият ақылы бұзылған әпшестіні разым ұршайт мүшілі. Алар нектір ойлы күші өспешні дей, өспешні, оңышқа ершкен. Оңышқа ершкен ше ақылы дей бойлылар. Шынды кетті енді мұна, шынды неші қайтырға енді. Шынды уақыт кетті күші бір қашанда ақылы білен. Бигіректі, нешегенде, шынлық, честность, яғни, шын күші болып, ешесі келмей,
шул теге бүтүн жерде таралган, кең көлөмдө таралган шундай мода китти. Нишек да болса бирөөнү алдап, акча яса, шул мактанып фалан-фаланны алдадым деп жамаат бу биздин татар халкында элек айттым бит саудагерлерине хурмат иткәннәр абруйлы булганалар, чөнки алар айткан сүзендә торган. Ә хәзер бездә киресенчә кидалово ди, кинул дип шул шатланалар, мактаналар, фәлән кешене мин алдадым, фәлән кешене алдадым. Бик миңа ошы җәмәгат бер комедия, вакытыгыз булса карагыз. Мин шул теге аферисты дигән комедияны айттым бит, теге бер беренче видеода. Шул хакында мин менә сезгә матур гүмбә күрсәтәм әле. Монда бар әле хатта. Шунда мин аны интернетта табам дигәндә, эзләгәндә хатта нәрсә булды? Америкада чыккан комедия бар икән бер. Аферисты дигән, анда шундый, шундый исемле хатта. Шуны мин караган идем. Анда бер мафия инде, беләсез, мафиозилар алар теге төрле нәрсә дип акчага уйныйлар, карта, игровой клуб дип атыйлар хатта. Шунда бер акчаны җип-җип егет теге мафияның җитәкчеләренә апарга тиеш. Ул анда керә дә, ул вакытта доллар хәзергә караганда бер 30 тапкыр кыйммәтләк булган инде, хәзер ул инфляция, беләсез инде, ул вакытта 1000 доллар булса, хәзергә 30000 доллар кебек. Шулайдыр бәлки. Шул вакытта ул ала да акчаны ничә мең доллар, әллә шунда 12000мы доллар инде китә урамга чыга. Шул шәһәргә, икенче шәһәргә барырга кирәк аларга. Ул урамда китеп бара, анда каршылый аны афроамериканец. Менә ди, анардан бер кеше пышак күрсәтеп, куркытып аны. Менә гүмбәне карагыз, инде матур. Шуны куркытып, пышак күрсәтеп, шунасын бу ахырында җинаят итәс килгән кеше качып китә, афроамериканец урамда нәрсә жарахатланамын, нәрсә менде шулай тигенәргә әйтә. Зинхар ди, менә менде бурчым бар ди. Түләргә кирәк. Вакытында мин ул түләмәсәм ди, нәрсә рэкет шикле булган ди Америкада ул 20-нче елларын ахыры мәлле. Шул ди түләмәсәм мин ди ул ди җаза кыла, шуңа күрә зинхар син итәл ди анды. Алып бар ди шул нига ящика сал ал ди. Шунасын бу ала да анын анда мында шы ничә мең доллар ди, шуны ди алган була теге доллар дип аны. А тегендә карап торган бер егет әйтә, син аны дөрес итмисең, хәзер ул менә теге җинаять кылган кеше ди, шунда кышмак артында торса ди, сине хәзер һөҗүм итә, син тартып ала, син аны дөресләп яшер акчаны дип тегенәргә нәрсә инде яулыкка ураган шул теге акчаны тегенен үзенең штана салган була, теге тегенең акчасын әле теге афроамериканец биргән. Шуна сайта, тагы бармы синдә акчаң ди? Теге әйтә, бар ди. А, башта ул шулай сорый. Тегенен беләсез бит 12 мең доллар. Шуны бирә ул теге урап куйган нигә кагазга. Шуны шул шупраккамы нигә яулыкка бәйли дә, урай да, шасын штанына салып куя яшереп, шас чыгарган була да, тегенәргә бирә мә ди. Теге тота да йөгерә, йөгереп чыга да такси тота. Таксист кайта, кайсы вокзал якынрак, кайсы ерагырак. Теге әйтә, южный якын, северный инде, дөньягы ерак ди. Менә шунда мине алып китте, үзе күлә. Күлә-күлә теге таксист сорый, нәрсә булды? А мин яңа гына уйнап кына ди, бер 2000, 3000 доллар, 1000 доллар ясадым ди. Шунасын ул теге шупракны, яулыкны ачса, анда киселгән кагазләрме әллә нәрсә шул гына. Ул үзенең 12 мең долларыннан аерылып китте. Һәм ну шулай калды. Шул менә ул күрсәтәләр кеше кымсызлык. Кымсызлык менә җәмәгать ул кайсы вакытта капкан дигән. Капкан ул төрки татар теле сүзе капкан дигән каба ябы капкан. Менә шул капкан урыс телендә кулланалар. Җәнлекләрне, җәнлек инде ул аларда инде кымсызлык түгел, жадность ягъни юк. Аларны ашлык. Менә шул барып мин әле вакытында мин бер әле бер туган бар иде, мин аны китапта яздым, анын ул чыга карсак дигән шуларга ни нәрсә дип әйтәләр әле
Малдан қала үләксе, үләксе кисәкләрін аппарып, қапқанға қойып, шынан тұтадыр е. Аны мен енді ұл яқтан яман әйтесіп келмей, ол әгерді бұлайда азаплана жәнлік. Ауланды демен алып қайтып, қатты есен шағында терісін салдырадыр енді. Шылай балашақтан ол пісейлеріні көгершін ашады деп, пісейлеріні лесопитка еппілен бәйләп, ташып, ғазаплыдыры. Ақырында үлкен әйгәш яман шерләді, яман шерләді, бик яман шерләді, ақыл кіргендір бәлкі. Шул жаза болғандыр өзіне бәлкі. Аллах тағала тарафына. Кім білсін, білмей мен аны қызғанышқа қаршы. Нетіп тағы тұрмай менді. Артық шуын тұрынан. Шул, мәселен, ол неше қайтасын келем. Жәнлік ол құмсызлықтан түгіл жәнлік ол ашысы келе, тамағы ашына көріп, қапқанға келіп біләге. Әкішінің бейт біріншіден жәнліктің ақылы да ек, кішінің ақылы бар. Жәнліктің құмсызлығы еғанды. Ол тамақ болса, тоқ болса, ол бек артық нетмей қышқа тек әзірләп қояйынды, бұлай артық нетмейді ол. Біздің кіші, адам баласы ол құмсызлық, шексіз аның. Ол хіл тұрша тағы тігі сөйледім әлі уақытында. Дарухана янына ұзып барғанда, иска түсті де шол Шаян журналында, мазақ юмор журналында. Утра доқтырда мен әді рецепт язығыз. Бергіз әлі доқтырға айта, құмсызлыққа қаршы таблет қылар дей. Көбірек бергіз, көбірек бергіз дей. Дайте доқтыр мне таблет кәр жадности. Да побольше доқтыр, побольше дей. Шуның көбі қайтасын келі ол тұйырға керек. Бізді нектір мұна әтияне мархум бізді ғыл әйтәләрі нәпсі, нәпсі деп, ол бізді нәпіс дұрыс әйтәгі. Қазақта нәпсі. Шуны тұйырға керек де. Адам баласы шуынарға алданып, хаман мұна білесіз бет, орыста бір әкиет бар қатта. Морозка деген мұна әрсәмі, ол әт нейін сұры еттерісінен қатта нәрсе тұн сұры әткәйләнәлер, шында әлі нәрсе біләсіз енді. Шын көбік құмсызлық ол кішіні дұрыс юлға үртмейінді, шынки кіші қайс уақытта шол құмсызлық арқасында дұсларынан да айырыла, шаныштан да айырыла, әлікті әйткәнлер добры име, дорожы всякого золота деп, қайс уақытта кіші болған шынды. Алар ярлы яшаған, әмі тұрышқанлар шын кіші болырған. Әбізді қазір біне байлар, мәселен, кіші нешек байығанны кіші қысық сынмай, әлік хүкімет шынды сәйесет алып барадыры. Кіші, мәселен, кинода көрсетәләрі. Әгер де ол артық байыса, бұ түгіл-түгіл, бұ нәрсе дұрыс түгіл, бұ бір жерде қануны бұзған. Қалық кіші арасында үрген, мәселен, шынды шартларыны бұзған, ол шанышылы кіші түгіл бұ мешіктір шекләндірәдірген кіші деп шылай деп итәләрі, қабыл итәләрі. Әхәзір қызғанышқа қаршы кіші байыған, анаға қараған бұлалар кімдір сұқланып қарай, кімдір күннәшіп қарай, кімдір енді шылай түрліше қараған бұлалар, кімдір шылай менді шылай байыса менді деп. Ауыл түгі білесіз мі? Индустан киносын балашақта қорағанда құлаққа кіріп қалған, аны тәржеме айтып, жырлағаны не спицы по ночам, только богачам дей. Ол қатта әлі білесіздір, Манилов ол әлінде байда болмаған, әмі ол шатланып отырған, бұшылай бері жіберген, Чичиковқа Гогілінің әсерінде бұшылай өлген жанлар, мертвый души. Бұшқа берген. Ашында да ол өзін бәқітлі етіп, қабыл еткен, өзіне бәқіт етіп, бәқітлі етіп сезген. Әйінде тұтығыз қатта мұна, ну, енді қайсын тұтырға, қарау бұшқымы, ғыл бұршылы бұтыра, я продешевила, продешевила деп, қатта ол, продешевила деп. Плюшкинда мәселен, ол аны өзінің тапқан байлығы, бізді татарда айтелер, нәсе мол дейлер, шул тапқан молы өзіне нетмеген енді, қайырлыға келмеген, өзіне бұйырмаған. Оланда бітінерсе шіріп ята қатта, мұна тағы гүмбәлі көрсетем сізге. Шіріп ята қатта, бітін ризықлары, нәрселері,
А ул айта, у меня народ привык по праздности трескать много де шылай деп. Шул коробочканы инде. У меня де батюшка, вы меня не обманываете, нерсе кутышып буршылып ята ул барып шахарга мында де тиге үлген жаннар, ягъни мёртвый души, шуна саталар, мына мен сатып жибердим. Я не продешевилым деп шахарга барып таушланып көрөм. Бүтүн үйгө шулай деп йөри ул. Шундай өзүн бахытлы деп санамы үчүн кенарга айтсалар, айе, мына ул шун хатты тура, а син арзанга саткансың десе, ул буршылып кете. Бирде бахыт ле яшим экен деп анага тыйылмый, ул буршылып йөри, мына мен бахытсыз киши экен деп. А Манилов, мәсәлән, ул бушка бере җибәрә, шуңа карамастан үзен бәхет итеп сизә. Менә шу мишә уйлап торам. Иң беренче максат кешене ни ди булырга тиеш? Үзен бәхетле итеп сизергә дөньяда. Ни булса да бәхетле. Мәсәлән, безнең әтиәне 10 бала үстерде. Кайсы вакытта тиге әти мәрхүм әйтәдер, тиге без бәрәңге кыздыралар да, зур таба, шуны ашыйбыз, а беренче кеше 8 кеше утырабыз, шунда әти мәрхүм карап без аны күрмейдерек, ихтибар итмейдерек. Әни мәрхүмга күп тимәгәндер ризық, а без аны күрмейше ашап қоябыз. Шунда әти мәрхүм әйтәдер, балалы қазға жим тими, жим тисе дә күп тимейді. Ал шунда да өзін бақытлы деп санаған, шүнки янында балалары болған. Алар әйдер, әй, бізге бала керек ме, бір-екі бала шул жетіп. Ол уақытта меніңше ол түплі болды фикір, шүнки анда шатланалар. Хазір енді балалардан енді анды игілік айтады, пожалуй, көрісің бұлардан игілікті. Шон көбік игілік қоян көрігенді аны, мәселен. Қазір қар қойсы байлық, байлық, байлық. Әлі міне қатта мен шушы су алғанда келгенде, елік мен айтам жетекшілер білен интервьюлар алған, алар милиция шылеген жетекшілер болып кетті, шонда бірсі салым, яғни налог полицияда шылеген жетекші. Шона сұраған ем айтам, байып боламын? Йоқ де. Икенче бухгалтерия булмаса, бик байып булмый, анда да синди тормышка җитә, әмма артык байып булмый ди. Шул сөйләгәне миңа бер атасын алган бер егет эшкә юнлап түләмәгән. А бу кызларга дигел акчан тота да тора, атасына хезмәт хакында хатта түләмәгән. Шуңа ачуланып атасы баласын үстенә хат язган шул тиге органнарга, салым инспекциясенә, менә минем малаем акча таба, әмма мин атасына хезмәт хакын түләми, акчаны тота да тора дип исраф итә кызларга дип нәрсә-нәрсә. Аны шул салым инспекциясе, менә шушы инспекция түгел, ә салым полициясе хатта килеп барып тикшергән шуны. Менә шундый хәл була, җәмәгать. Менә вакытым монда бик күп киткән икән. Без дәвам итербез, әгәр дә кызыксынсагыз, без моны күпме телисез дәвам итермез. Тик менә белеп торам, сез бик күп вакыт китәсезгә, мин сезнең вакытыгызны хөрмәт итәргә тиеш, артык инде уақытыңызды исраф етпесіңдер деп қызықсынсаңыз, тілешекләріңіз болса, дауам етербіз. А қазіргі ихтибарыңыз бик зор рахмет, есен сау тұрыңыз.